Excel grade 6 for Kazakhstan, Students Book, Module 6, page 68. Саламатсыздар ма, құрметті 6 сынып оқушылары? Бүгінгі тақырып Use of English 6b. Will not, won't. Бұл жерде сіздер future simple, келер шақ туралы білетін боласыздар. Exercise 1. Бірінші жаттығу. Read the table. Give more examples for each use. Кестені оқисыздар және қолданылуына көптеген мысалдар келтіріңіз деген. Affirmative болымды формасы, negative болымсыз формасы. Біз келер шақты қолданған кезде will plus infinitive қолданамыз. I will play football tomorrow. Мен ертең футбол ойнаймын. You will play football tomorrow. He will play football tomorrow. Ал болымсыз формасында I won't go out. Мен сыртқа шықпаймын. You won't go out. He won't go out. Бұл жерде won't деп отырғанымыз ол will not-тың қысқартылған формасы. Енді interrogative сұраулы сөйлемде will сөйлемнің алдына шығып кетеді. Will I miss the bus? Will you miss the bus? Short answers қысқа жауаптарды. Сұрақ сізге will-дан басталса, сіз жауапты да қысқаша түрде will-мен бересіз. Yes, I will. Yes, he will. No, he won't. No, I won't деген сияқты. Түсінікті ғой, иә? Енді қолданылуы. We use will plus infinitive. Біз will plus infinitive-ті to make predictions based on what we think will happen in the future. Болашақта не болады деп ойлап отырып болжам жасасаңыз, ол кезде сіз келер шақты қолданасыз. I think it will rain tonight. Мен бүгін түнде жаңбыр жауады деп ойлаймын. Сөйлемде қарасаңыздар, болжап айтып тұр. To make on the spot decisions. Орнында шешім қабылдаған кезде, сол жерде бірден шешім қабылдаған кезде де сіз will'ды қолданасыз. I will close the window. Мен терезені жабамын деп тұр. To make offers. Ұсыныс жасаған кезде. I will carry your luggage. Мен сіздің багажыңызды алып жүремін деп тұр. To make promises. I will be back soon, I promise. Уәде берген кезде де қолданасыз. Мен жақында ораламын. Уәде беремін. Time expressions with will. Уақыт өлшемдері will-мен келетін. Tomorrow, ертең. Next Monday, келесі дүйсенбі. Next week, келесі апта. Next month, келесі ай. Etc. Тағы да басқалары. Енді тағы да мысалдар келтіріп шығайық. I'm busy right now. I will call you tomorrow. Мен қазір қолым бос емес, саған ертең хабарласамын деп тұр. Second. I'm sure he will be a successful businessman one day. 3. I think I will have the chicken. Бұл жерде бірден шешім қабылдаған кезде. Мен ойлаймын, мен chicken алатын шығармын. 4. If you cheat again, I will tell the teacher. Бұл жерде сіз future simple-да, келер шақта, қорқыту мақсатында да қолдана аласыз. Сен егер көшіретін болсаң, мен мұғалімге айтамын деп. I will tell the teacher деп тұр. 5. I will help you with your homework tomorrow. Мен сенің үй жұмысыңа ертең көмектесемін. Уәде беріп тұр. Келесі тапсырма exercise 2. Write sentences using will. Екінші жаттығуда сіздер will'ды қолданып сөйлемдерді толықтырып жазуларыңыз қажет. I will open the window. Мен терезені ашамын. Second, there is a lot of housework to do. I will help you. Мен саған көмектесемін. 3. I'm going shopping. I will come with you. Мен дүкенге бара жатырмын. Мен сенімен бірге барамын. 4. I haven't got any money. I will lend you some. 5. This bag is heavy. I will carry it for you. Келесі тапсырма exercise 3. Fill in will or won't to make true predictions about yourself. Үшінші жаттығуда will немесе won't-ты қолданып,
өзіңіз туралы дұрыс болжамдарды жазыңыз. Бұл жерде әркім өз жауабын берсе болады. First, I will go on holiday this summer. Мен келе жатқан жазда демалысқа барамын. Бармайтын болсаңыз, бармаймын деп жазуыңызға да болады. My parents won't travel abroad next month. Менің ата-анам келесі айда шетелге саяхатқа шықпайды. 3. My best friend will phone me this evening. Менің жақын досым кешке маған телефон соғады. 4. I will visit a museum next month. Мен келесі айда музейге барамын. Бармайтын болсаңыз, I won't visit a museum next month деп жазуларыңызға да болады. Себебі бұл жауапты өздеріңіз берулеріңіз қажет. Сізде қандай жауап бар, соны беріңіздер. 5. I will catch a bus tomorrow. Мен ертең автобуспен барамын. Мысалы, сабаққа барсаңыз. I won't catch a bus tomorrow. Pronunciation, contracted forms, will, won't. Exercise 4. Listen and repeat. Тыңдалымды тыңдап, 4-ші тоғда қайталайсыздар. I'll help you do the shopping. I won't go out tonight. I'll stay in. Сөйлемді тыңдалымды тағы да оқып, өздеріңіз қайталайсыздар. Be going to. Exercise 5. Read the examples. Say them in your language. Is there is a similar structure in your language? 5-ші тоғда мысалдарды оқисыздар және өз тіліңізде айтыңыз деген дәл осы структура сіздің тіліңізде де бірдей ма деп сұрап тұр. Affirmative, negative. Болымды, болымсыз формалар. I'm going to eat. Мен тамақ ішейін деп жатырмын. Be going to да future simple келер шақтың бір формасы. Ал болымсыз негатив формасында I'm not going to eat. Мен тамақ ішейін деп жатқан жоқпын. Interrogative. Сұраулы формасында am алдына шығып кетеді. Am I going to eat? Ал қысқа жауап берген кезде yes, I am, no, I'm not деп жауап бересіздер. We use going to plus infinitive. Қолданылуы to talk about our plans and intentions in the future. Біздің болашақтағы жоспарларымыз және ниеттеріміз туралы айтқан кезде біз going to plus infinitive-ті қолданамыз. Мысал ретінде, we are going to spend our summer holiday by the sea. He is going to take a lot of photographs. For predictions based on what we see. Біз көрген нәрселерге негізделген болжамды айтқан кезде де going to plus infinitive-ті қолданамыз. Be careful, мұқият бол. You are going to have an accident. Сіз апатқа ұшырайсыз деп ол болашақта болатын болжамды көріп біліп айтып тұр. Негізі келер шақтың жасалу формалары қазақ тіліндегі келер шаққа да ұқсайды, себебі аударған кезде мен бара жатырмын, тамақ ішейін деп жатырмын деп ұқсап тұр ғой. Келер шақта осылай жасалады, бірақ бізде жалғаулары әртүрлі. Exercise 6. Put the verbs in brackets into the correct form of going to. 6-шы жаттығуда жақша ішіндегі етістіктерді going to-ді қолданып дұрыс жазуларыңыз қажет. While on holiday, Asil is going to take a lot of photographs. Second, Kanat is going to visit local museums. 3. Mr. and Mrs. Omar are going to wake up late. 4. Berek is going to spend her mornings on the beach. Берік өзінің таңдарын жағажайда өткізбекші. 5. Айдар is going to try local dishes. Айдар жергілікті тағамдарды жеп көрмекші. 6. Сәуле and Dania are going to stay at a hotel. Сәуле және Дания қонақ үйде қалмақшы. 7. The Iskakov family is going to buy a lot of souvenirs. Искаковтар отбасы көптеген кәдесыйлар сатып алмақшы. Осымен 68-ші беттегі тапсырмалар аяқталды. Келесі сабақтарда кездескенше
Smart Teacher каналына тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаймыз. Have a nice day!